байқау қатысушылары алдымен көптің алдында мархая жүріп өтіп, көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Салтанатты шарада фестиваль қатысушыларының аты құрметпен аталып қана қойған жоқ. Бүгінге дейінгі жеткен жетістіктері мен марапаттары да тізбектеле таныстырылды. Халықаралық сайыстың шымылдығын Павлодар облыстық Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыка драма театры тұрды. Осыдан 26 жыл бұрын қызметін бастаған өнер ошағы сахна төрінде тосылған жоқ. Жұмат Шаниннің еңбегі Арқалық батыр тарихи туындысын сахналады. Қалай, қалай тез арада бүтінге келді? Бүгін бәлде түсінді. Бүгін бәлде Архалық батырдың несін көрді, көмір баянын көрді, содан жақсы әсер алдық. Сөйді көзімізге жас келді соларын енді. Сол балдарымыз соларды болып тәрбиеленсін, соларды өсе берсін. Жемеймес! Сайысты Райымбек Сетіметов атындағы Түркістан сазы драма театры жалғады. Көрерменге Георгий Пугаевтың қара шекпен шығармасын ұсынды. Қоғамдағы келеңсіздіктер мен ондағы кейіпкерлердің кірпияз, алуан мінезін хайуанат аңдардың бейнесі арқылы баяндаған. Ал психологиялық әпсенада төбет тұзардың кейпін 6 жылдық тәжірибесі бар әртіс Жасұлан Тұрғанбаев сомдады. Өзімнің жеке монологымды, ішімдегі монологымды өзіме шығару қиын болды. Толғаныстан болды ма, мен бүгінде өзімнің ойнағаным өзімді. Шамалы қиын болды. Адамдармен өзім араласқан кездегі жағдай. Бірден етене жақын араласып кете беретін мен бе. Сол жақтарым ұқсады деп ойлаймын өзім. Ал осынау үміткер өнер ұжымдарының кәсіби сауат қабілетін бағалау 5 адамнан құралған қазылар алқасына жүктелді. Төрешілердің төрағасы белгілі театр сыншысы Еркін Жуасбек. Мұндағы режиссура және сахнадағы образ бұл бірінші критерий. Ал оның тақырыбы, жанры әр театр өзі анықтайды, өзі қатысады. Біз үшін ең үлкен жеңіс жақсы толық кәсіби спектакль көру бұл бірінші және жалғыз критерий. Айта өтетін ақпарат, театр көктемі 2017 халықаралық фестиваліне қазақстандық және шетелдік 10 театр жолдамылған. Өнер бәсекесі әлі 4 күнге ұласады. Ал жеңімпаз ұжымға әдеттегідей қомақты сый таралғы тапсырылады деп күтілуде. Мөлдірбекеева, Талғат Абдінәбиев, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.